Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін дайындық тестінің келесі сұрақтарын талдайтын боламыз. Ал сіздер каналға жазылып, лайк қойып, комментарий жазуды ұмытпаңыз. Так, кеттік. Ендеше бүгінгі сұрақтарды талдайық. Дайындық тесті. Бірінші сұрақ. Сұрақ белгісінің орнына сәйкес келетін уақыт. Так, қарасақ, мына жерде түрлі уақыт көрсетілген. Біріншісі 09:07, 10:22, 11:37. Келесі сұрақ табу керек, келесі уақыт табу керек. Екі бүгін жазылмай жатыр ғой. Так, мына уақыт пен уақыттың арасы бізде қанша? Неше? 22-ден 7-ні айтсам, 15, 10-нан 9 айтсам, 1 сағат 15 минут, иә? Екеуінің арасы дәл солай, 1 сағат 15 минут. Значит, келесі уақытты табу үшін, ол да 1 сағат 15 минут болу керек қой. Значит, маған 37-ге 15-ті қосамыз. 7-ге 5-ті қоссам қанша болады балар? 2, ойдағымен 52, иә? 11-ге 1 сағатты қосам, 12. Значит, біздегі уақыт осы болар екен. Келесі есеп. Түсінікті деп ойлаймын, өте жеңіл, әдемі есеп. Сұрақ белгісінің орнына сәйкес келетін фигура анықтайық. Так, дәл осындай, міне, мынандай тура осындай боялған болу керек. Былай. Ну, осыған ұқсас нәрсені іздейтін боламыз. Так, біріншіге қараймыз, уже бізде мынандай нәрсе жоқ. Бірінші бізде ответ бола алмайды. Екіншіге қараймыз, екінші ұқсайды екен, иә? Үшіншіде ұқсайды екен, төртіншіде тоже мынандай бір нәрсе бар. Значит, келмейді. Так. Либо Б, либо С болады. С болсын дейін десек, бізде мынау лепестогы, жапырағы семіз екен. Значит, бұл да болмайды. Ответіміз анық. В. Так, сұрақ белгісінің орнына сәйкес келетін санды табыңыз дейді. Так, тағы да. Мына жерде бір нәрсе сразу анық көрініп тұр. 9-ның квадраты 81 екен, иә? Значит, былай істесек болады. Мен уже тапқан сияқтымын. Так, 9-ның квадраты қосылған мынау сан. Тең 81. Келесі сондай 12-ның квадраты қосылған 4. 12-ның квадраты 144, қосылған 4, 148 шығып тұр, иә? 10-ның квадраты 100, қосылған 1, 101 шығып тұр. Значит, мынау 4-дің квадраты 16, қосылған сұрақ белгісі тең 21. 16-ға қаншаны қоссам 21 болады? Онда сұрақ белгісі тең 5-ке. Ары қарай кеттік. Келесі сұрақ. Сұрақ белгісінің орнына сәйкес келетін санды табыңыз. 11 шығу керек, иә? Так. 4-ке 6-ны қоссам 10. 10-ға 10-ды қоссам 20, 22, 22 10-ның жартысы ғой. 6 қосылған 4, қосылған 10, қосылған 2, бөлінген 2 дейік. Сонда неше шығады мыяқта? 22 бөлінген 2, ол бізде 11 шығып тұр. Мынауды да сондай деп ойлаймын. 4 қосылған 8, қосылған 3, қосылған 5, бөлінген 2 дейік. Так, 12, 12-ке 8 қосам 20, 22-ке бөлем 10 шығады. Значит, мынада да дәл солай. Уже 100%. 2 қосылған 7, қосылған 4, қосылған 3, бөлінген 2. Балалар, осындай есеп көп шығарған сайын, сіздің ойлауыңыз дамиды, и осындай есептер тезірек шығаратын боласыздар. 2-ке 7-ні қосамыз 9, 9-ға 4-ті қосамыз 13, 13-ке 3-ті қосамыз 16, 12-ке бөлеміз 8. Значит, мынау сұрақ белгісінің орнында алсаң 8. Ары қарай кет. Есептер өте әдемі. Берілген фигураны жинағанда қай куб шығады? Так.
Бұны вариантпен қоймыз. Так, бірінші вариант, мынаны мысалы бүйтіп түйтін болсақ, мынау былай қарай барады, және қарай. Мынау артына барады. Значит, мына мен мынау екеуі сәйкес келеді. Пока что біріншісіне плюс қойып қояйық. Жартылай плюс, екіншісіне қарайық. Мынау полоскамен мынау екеуі міне. Мына жерде тұрған жоқ ол. Сәйкес келмейді мынау. Бос фигураның ортасында мынандай тұр, значит, мынау да сәйкес келмейді. Так, мынау мен мынау сәйкес келуі мүмкін, бірақ мынау қарама қарсы тұр. Значит, бұл да сәйкес келмейді. Ответ А. Мынандай куб бір нәрсе берілген кезде көзбен елестету өте маңызды балалар. Көзбен елестетіп, ол сұрақтың жауабын табамыз, және де міндетті түрде бүкіл вариантты тексеріп шығыңыз. Так, плюс қойып қояйық. Кеттік ары қарай. Сұрақ белгісінің орнына сәйкес келетін санды табыңыз. Сәйкес келетін фигура, точнее, так. Так, мен тағы да сурет саламын. Мынандай. Сосын, ой. Лай. Сосын, жерден былай келгенге. Осыған ұқсас нәрсені іздейтін боламын. Еще кішкене түскен екен олар. Былай қарай келеді екен ғой. Кішкене былай түсіп барып, былай болады. Так, мына суретке қараймыз. Сразу ответ бола алмайды. Мынандай жерінен бүйтіп бөлінген, значит, бұл да ответ бола алмайды. Мынаның мынандайсы жоқ, бүйтіп сағада шығып, былай істелінген жоқ. Значит, ответ В. Көзбе. Мен уже таптым. Бұл жерде былай жұмыс жасайды. 9-ның квадраты ол 81, 6-ның квадраты ол 36, 5-дің и мына жерде сан ол 121 ненің квадраты 11-дің квадраты. Ответ 11 болады. Егер А, В бөлінген. Так. Аны В-ға бөлеміз. Ол менде болу керек. 8 бөлінген 15. В-ның С-ға қатынасы ол менде 5 бөлінген 8 дейді. Так, В менде қарайық балар. Біріншіде 15 болатын болса, яқта 5 болып тұр, значит, қандай да бір санға қысқарып кеткен деп ойлаймыз. Шешеміз сол қысқарған санға көбейтеміз. Значит, мына жердегі 5-те 15 болу үшін қаншаға көбейтуіміз керек мына сандарды? Әрине, барлығын 3-ке көбейтуіміз керек. Сол кезде мына жердегі В бірдей болады. Мынамен сәйкес келтіру керек. Значит, көбейтеміз. А бөлінген В тең 8 бөлінген 15 деп жазып қоямыз. Неге? В бөлінген С, мына жерде барын 3-ке көбейтіп шығамыз. Так, 15 бөлінген қанша болып тұр? 24. Міне балалар сәйкес келіп тұр, міне. 15. Мына жақта да 15 В. Мына жерде де 15. Значит, А бөлінген В бөлінген С, ол бізде 8 бөлінген 15 бөлінген 24 болып тұр. Так, бізде енді ары қарай С-ның Д-ға қатынасы деген берілген. С-ның Д-ға қатынасы ол бізде қанша? 4 бөлінген 5, 4-тің 5-ке қатынасы. Біз мына С-ны білеміз. С қаншаға тең? 24-ке тең. Значит, нередегі С-да 24-ке тең болу керек. Оның 24-ке тең болу үшін 4-ті 6-ға көбейту керек болады. Значит, С бөлінген Д тең болады 24 бөлінген 30. Мынаусы мен мынаусы сәйкес келді. Значит, А бөлінген В бөлінген С бөлінген Д ол бізде 8-дің 15-ке қатынасы, оның 24 ол 30-ға қатынасы. Бізде сұрақ А-ның Д-ға қатынасы неше? Үш жерден анықтап қоя саламыз. А-ның Д-ға қатынасы 8-дің 30-ға қатынасына тең. Бұл немесе қысқарады,
нешеге қысқарады? А-ның д-ға қатынасы 2-ге қысқартайық бүкіл санды. 8 2-ге бөлеміз 4. 32-ге бөлеміз 15. Немесе осы. Нұсқада қайсысы сәйкес келеді, сол нұсқаны белгілейтін боламыз, балалар. Жақсы есеп. Кеттік ары қарай. Кезекті логика. Так. Кезекті логика дәл осындай болу керек, міне. Мынаны былай жасасын. Так. Мындай бір нәрсе, төртбұрыш. Так, мынаның несі болу керек, иә? Мынандай. Тура осының қарама қарсысы, иә, немесе мынаны былай бүктейтін болсаң, тура осы орнына сәйкес келу керек. Так, суретпен уже көзбен қарайтын болсақ, ол бізде бірінші нұсқаға сәйкес келеді. Қалғандарын тексеріп көрейік. Мынау бізде жоғарғырақ қалды. Мынау да бізде жоғары қарап тұр. И мынаның мынауысы үлкен болды. Мында бірінші нұсқа жауап болады екен. Жақсы, кеттік келесі сұрақ. Суретте барлығы неше куб бар? Біз мынандай нәрсені санауды үйрендік, иә? Бізде лестницаға байланысты санаймыз. Так, мына астында ең біріншісінде қанша не бар? 1, 2, 3, 4, 5. 5 плюс келесі қатарға көштік. Келесі қатарда 1, 2, 3. 3, бірақ ол неше қатардан тұрады мына жағы? 2 қатар ғой, иә? Значит, сол үшін 2-ге көбейтеміз. Плюс келесі қатарға көштік. Келесіде біреу ғана тұр, иә? Біреу көбейтеміз, ол нешінші қатарда тұр? 3-ші қатарда тұр. Мынандайдан 3. Сол үшін 3-ге көбейтеміз. И есептейміз. 5-ге 6-ны қосамыз. 11, 11-ге 3-ті қосамыз. 14. Дұрыс па? Так, келесі есеп. Суретте барлығы неше шаршы бар? Так, мынандай шаршыны санау кезде ең кіші шаршыдан бастаймыз. Так, мына біз ең кіші шаршы. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 плюс деп қоямыз. Ары қарай кетті. Келесі нелер санайық. Мындайдан 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, еще плюс біз мынаны санамадық, иә, балалар? 16, мынау 17, 18. 18. Ары қарай тағы санайық. Так. Одан кейін, так, одан үлкеніректен санайық. 1, 2, 3, 4, 4, плюс 4 деп қояйын. Тура сол размерде. Біз қазір сыртын санап шықтық. 4, мынаны санамадық. 5, 6, 7, 8, тағы плюс 4, значит. Дальше. Еще ортасы бар ғой бізде балар. Мына біреу бар. Значит, 4 емес, 5 болады. 5 болады. Так. Дальше. Енді үлкендерін санаймыз. Так. 1, 2. Дәл осындай тағы да не бар, иә? 1, 2. И оның ең сыртындағысы бар. 3, плюс 3.
Так, осының бәрін есептесек енді. Мен мынаны қоссам 12, оған 18 қоссам 30, 35, 35-ке 5 қоссам 40. Жалпы 40 шаршы бар екен. Енді ыңғайлап санап аласыздар. Көзбен санау маңызды болады бұл жерде. Ары қарай кеттік. Мынандай пирамидка берілген. А плюс В плюс С-ның қосындысын табыңыз дейді. Так, мына жерде 1, 2, 3, 4 міне былай берілген. Значит, мына жерде сразу мына бұрыш 5-ке тең, иә? А тең 5. Сосын мына екеуінің қосындысы мынаны беріп тұр, иә? Мына екеуінің қосындысы мынаны беріп тұр. Значит, мына екеуінің қосындысы 18-ді беріп тұр. Мына екеуінің қосындысы мынаны беріп тұр. Значит, мынау да оңай, иә? Мына екеуінің қосындысы 18 бен 12-ні қоссам, С менде 30 болады. Мына екеуін қоссам да 30 болады. Значит, С тең 30, В тең 30 болып тұр. Маған үшеуінің қосындысын табу керек. А плюс В плюс С тең болады. А менде 5 қосылған 30 қосылған 30 тең болады 65. Так, кеттік ары қарай келесі балалар. Төмендегі барлық қатардағы бірдей амалдар мен ережелер қарастырылған жылысшылардың орнына плюс минус бөлу қосу азайту амалдары орналастыру арқылы үшінші қатардағы x-ның мәнін табыңыз. Так. Есептейік. 16 шығу үшін не істейміз? Мына екеуін көбейтейік. 45. 45-ке бөліп жіберейік. 15. Неде 45 бөлінген 3. Менде қанша 15 шығады. 15-ке 7-ні қосып жіберсем. 2, одан 6-ны азайтып жіберсем, 16 шығады. Значит, плюс, минус. Все, осы амалмен мынаны есептеп көрейік. Көбейтемін 32, бөлемін 16, 16-ға 10-ды қоссам 26, 26-тан 1 азайтсам 25. Мынау да сондай. Көбейтемін 60, бөлемін 15-ке 60-ты бөлсем, 60-ты 15-ке бөлсем 4, 4-ке 11-ді қоссам 15, 15-тен 3-ті азайтсам 12 болады екен. Так. Ары қарай кеттік балалар. Аз есеп қалды бізде. Төменде геометриялық фигуралардың әрқайсысы белгілі бір амалды білдіреді. Сұрақ белгісінің орнына қандай теңдеу болу керек? Яғни бұл жерде мынандай 3 бұрыш ол көбейту, 4 бұрыш ол бөлу деген сияқты. Оны мынаған қарап анықтаймыз қазір. А ол квадраттың ішінде тұр. Значит, ол квадрат деген сөз. Мынандай 4 бұрыш ол квадратты білдіреді. 3 бұрыш нені білдіріп тұр? 3 бұрыш Б-ға қараймыз. 2-ні білдіріп. Мынандай 3 бұрыш 2-ке көбейтем дегенді білдіреді. Ал аның квадраты. Домалақ ол бізде 3-ке көбейтем дегенді білдіреді. Мен де қарайсақ, 3 бұрыш ол бізде 2-ге көбейтем. Домалақ ол бізге 3-ке көбейтем. Квадрат ол квадрат. Значит, мына жерде де x мына бізде квадрат. Барлығын қосумен жазып береді осы. Сосын y не болып тұр ол бізде? Домалақ ол бізде 3y. 3-ті y-ке көбейтем деген сөз. Сыртындағы 3 бұрыш не істеп тұр? 2-ке көбейтем деген сөз. Осы. Ары қарай кеттік. Суретте таразының екі жағы тең. Бір шаршы неше дөңгелекке теңестірілген? Так, мына бір шаршы жоқ деп елестететін болсақ, мына жақта не артық міне? 2 шеңбер артық. Значит, бір квадрат ол 2 шаршыға тең болады. Значит, бір шаршы 2 дөңгелекке тең екен. Дөңгелек. Жақсы балалар, бүгінгі 15 есепті жақсы аяқтадық деп ойлаймын.
Сұрақтарыңыз болса, комментарийда жазыңыз. Бұл есептер сізге міндетті түрде көмегі тиеді. Сол үшін есепті паузаға қойып шығаруды ұмытпаңыз. Сосын барып тексеріңіздер, иә? Жақсы, сау болыңыздар.